лидер болу ол әрбір адамға берілмейтін қасиет. Бірақ лидер болуға негізінде әрбір адам бола алады. Ладно, әрбір адам емес, бірақ өмірдегі 80% адам лидер болуға мүмкіндігі бар. Енді кейбірлері олар мүлде бола алмайды. Ондай адамдар да бар, бірақ 80% адамдар лидер бола алады. Бұны түсіну керек. Және де егер сен дәл қазір жас кезінен бастап, дәл мына мектеп кезінен бастап лидер болуды үйренсең, онда сенің болашақта өмірің ой болады. Ендеше дәл осы видеода біз қалай лидер болу керек екенін айтамыз. Мектепте лидер болудың 5 жолы. Кеттік, бастаймыз, бірақ бастамас бұрын міндетті түрде каналға тіркеліп, лайк басып, комментарийға өз ойыңды қалдырып, дәл осы видеоны өзінің лидер болғысы келетін достарына жібере көр. Ендеше кеттік, бастаймыз. Сонымен бірінші жолы бұл амандасу. Амандасу ол сөздің кілті, ол сөздің басы, сөздің анасы ол амандасу. Сен егер де амандаспай бір сөзді бастап кетсең, ну это некрасиво. Тем более қазақ даласында амандасу ол басты құндылықтардың бірі. Біз қазір амандасу құндылықтарын ұмытып бара жатырмыз. Біз қазір мысалға лифтте келе жатамыз, лифтте бір-екі адам кірсе, уже қашан шығамыз деп осы іште ойлап тұрамыз, қашан шығады. Біз көршілермен бір дұрыс амандаса алмаймыз, көршілерді танымай кеттік біз. Тура сол сияқты сен кіресің, мектепке кіресің. Бірінші өз сыныбынан баста, өйткені сынып ішінде де даже амандаспайтын балалар бар. Сыныптан баста, қыздарға қалайсың, сәлем, ұлдарға конкретно қолын амандасып, ассалаумағалейкум, қалайсың бауырым деп амандасасың. И бұл тек қана сыныпқа байланысты емес, бұл шығасың сыныптан бөлек барлық оқушылармен. Мен давай честно өзімді айтайын. Мен 5-ші сыныпта новыйда мектепке келген кезде, который сол мектепте президент болған мектебіне келген кезде, мен танымасам да, мен балалармен амандаса беретінмін. Почему-то мен балалармен амандаса беретінмін. Бүкіл балалармен амандаса беретінмін. И басында танымадым, ал қазір танимын. Қазір мектептің почти көбісін білемін. Бұл бірінші кеңес, бұл бізде бірінші кеңес. Екінші кеңес. Бұл мектепте сен барлығына көмектесуің керек. Сен мектепте өзіңді лидер ретінде сезінуің керек. Қалай? Көмектесу дегенде дене шынықтырудан сен көмектесуің керек. Қараңыздар, дене шынықтыруда сен лучше адам болу керексің. Сен қара, футболдан сен мықты болу керексің. Баскетболдан сен мықты болу керексің. Волейболдан сен мықты болу керексің. Сен турнирге қатартылғаннан мықты болу керексің. Отжимания жасағаннан мықты болу керексің. Балалардың арасында сен осы кругтың арасында енді қыздар бөлек дайындалған, но ұлдармен жалғыз қалған кезде сен конкретно ұлдар арасында мықты өзіңді сезінуің керексің. Мен молодец, вообще футболдан кезде сен бірінші, сен капитан болшы, либо сен мынандай бол, деген сияқты. Одан кейін, үшіншісі, бұл әрқашанда инициатива білдіру керексің. Бұл енді мақтанай беру жараспайды, бірақ шыны керек, мен мысалы сынның ішінде инициатива білдіріп отырамын да, мысалы бірдеңе жасау керек болса, сынып емес, мектеп парламентінің ішінде, яғни бүкіл мектеп бойынша қандай да бір идея айту керек болса, все, мен айтамын, давайте осылай жасайық, давайте бүйтейік, давайте сөйтейік, давайте осылай істейік. Апа айтады, ертең 8-ші наурыз, қыздарға бірдеңе істейіндер. Ұлдар ойланып отыр, и сен айтасың, давай кинорумға апарайық, давай бүйтейік, давай осыншама ақшадан жинайық, нормально, ертең олар да деген сияқты. Сен инициатива білдіруің керексің. Сен мектепте де кез келген жерде сен инициатива білдіру керексің. Сен бір проблеманың шешімін айта білу керексің. Мейлі бұл дұрыс бола ма, мейлі бұл қате бола ма, мейлі келіспей ма, бірақ сен инициативаны білдіру керексің. Төртіншіден, басқаларды жаздырма. Басқалар жаздырма, бұл қандай мәміледе. Мектепте система деген
менің басымнан бір қатты өте қоймаған нәрсе, бірақ бар негізінде, ондай кейбір мектепте де бар, кейбір жерлерде бар, және де ондай саған керек емес. Мен, наверное, мектепте жаңа мектеп парламентінде болғандықтан ба, маған бір қатты тиісе қоймаған шығар, бірақ басқа балалар бар шығар, ондай жаңағы ақша талап ететін тиісетін, сен ондайға мүлде жолама. Потому что ондай адамдар саған уважение жасамайды, ондай адамдар просто сенен қорқады. Ал лидер ол өзінің қорқытатын адам емес, ол өзіне де уважение ала алатын адам. Бұл төртінші. Және де бізде бесіншісі, бұл басқалардың саған солай жасауына жол берме. Яғни қорқып қаласың, қорқу нормально, бірақ қорқып қалмай, конкретно төбелеспе, жай ғана сөзбен ешкімді боқтама. Сөзбен боқтамай аласында кәдімгідей жақсы мәмілеге келесің. Яғни жоқ, мен олай емес, жоқ осылай, жоқ, бағанағы инициатива сияқты бұл жерде проблеманы шешу, бірақ окончательно опросын сен қоятын боласың. Осында кішкене күрделі жерін тастадым мен соңында, бірақ дегенмен де саған керегі дәл осы, саған керегі дәл осы. Енді шекет бірінші қыркүйекте алғашқы оқу жылының басынан бастап, және де бұны кез келген жерде де пайдалана берсең болады. Өзіңді өзің дамыт, өзіңді өзің қолға ал. Енді келесі видеоларда кездескенше.